Елімізде ауа райы құбылып тұр. Күннің күрт суытуы мен бораннан бірнеше өңірде көлік қозғалысына шектеу қойылған. Дабылды ескертуге қарамастан жолаушылар жолға шығып, қар құрсауында қалған. Боранды күн әлекке түскендер жайында Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтады. Ұлытау облысында боранда автобус қарға батып қалды. Жезқазғаннан Ұлытау ауданына бет алған жолаушылар көлігінде 23 адам болған, оның 5-еуі бала. Автобусты қар құрсауынан құтқарушылар алып шықты. Осыған байланысты төтенше жағдай департаментіне қыс мезгілінде қауіпсіздік ережелерін сақтау қажеттілігі туралы ескертеді. Дауылды ескертулерге назар аударыңыздар. Және ауа райының нашарлаған жағдайда үйде болыңыздар, алыс сапарларға шықпауларыңызды сұраймыз. Ал Ақтөбе облысында жүк көлігінің жүргізушісі бір тәулік бойы жапан далада тоқтап тұрған. Ол өзінің жанайқайын әлеуметтік желі арқылы жеткізді. Белгілі болғандай, жүк көлігі Еуропадан Алматыға бағыт алған. Алайда Хромтау қаласына 3 шақырым қалған кезде қырға шыға алмапты. Кейін Қазавтожол кәсіпорны жұмысшыларының жолға құм сеуіп, сүйреуінен кейін жүргізуші жолға шықты. Кеше түнде біздер сол жолда патруль жасап жүрдік, осы кісіге тоқтадық, көмек ұсындық эвакуацияға. Эвакуациядан бас тартты. Қазіргі таңда бұл машина шығарылды, жолын жалғастырып кеттік. Солтүстік Қазақстан облысында ақтөтек боран сарышұнақ аязға ұласты. Бүгін таңертең сынап бағанасы минус 30 градусқа дейін төмендеп кетті. Қазір 9 ауданда қар тазалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Төтенше жағдайлар қызметкерлері тұрғындарға алыс сапарға шықпауға кеңес береді. Синоптиктердің болжам бойынша ертең де аяз. Больше 50 пунктов обогрева по области. Өңірде 50-ден аса жылыту орны ұйымдастырылды. Олар мектеп, мәдениет үйі мен жол бойындағы дәмханалар. Күннің күрт суығына байланысты төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрамы күшейтілген жұмыс тәртібіне көшті. Павлодар облысында да соңғы күндері ауа райы құбылмалы болып тұр. Күн күрт жылынып, артынан қатты жел тұрды. Соның салдарынан Железин ауданындағы жалпы орта білім беру мектебінде көлемі 240 шаршы метр болатын спорт залдың шатыры ұшып кетті. Зардап шеккендер жоқ. Синоптиктердің мәліметіне сүйенсек, желдің жылдамдығы секундына 17 метрден асқан. Жолдарды тазартуға 47 арнайы техника жұмылдырылған. Меншікті тілшілердің көмегімен Айдарбек Айтмұхамбетұлы, хабар.